Талдықорғанда атышулы сот процесі басталды. 400 000 теңгемен ұсталып, артынша сывайластыққа қарсы ұлттық бюро департаментінің 4-ші қабатынан секіріп өлді деген шенеунік ірі мөлшерде, яғни 17 миллион 400 000 теңге пара алды деп айыпталуда. Алғашқы сот отырысына осыншама қаржы берген деген адамның өзі келіп, ақшаны не үшін қалай бергенін айтып берді. Қазсушар мекемесінің Алматы филиалы бойынша директор болған Сейілхан Мухамадиев 400 000 теңгені дәл осы азаматтың қолынан алған сәтте ұсталыпты. 90-шы жылғы азамат 400 000 теңгені бермес бұрын алдын ала сыбайластыққа қарсы департаментке хабарлап, оқиға жайлы ескерткен екен. Бірақ ол бұған дейін 17 миллион теңге бердім деген кезде ешбір органға хабар бермепті. Почему в то время не заявили? А потому что я был зависим. Если бы я обратился, все бы затянулось это, понимаете? Все бы затянулось, никаких бы мне и актов, и проплаты, все бы разбирательства были, а у меня-то, как у ТО, как у частного предпринимателя, обязательств. Сразу здесь поясню, 17 миллионов – это мои личные средства, мои личные сбережения. Вот. Я почему я передал? Потому что вынужден был. Акты не подписывались, оплаты не шли. Осылайша пара бердім деген Қаздрайлинг компания серіктестігі директорының бірінші орынбасары сотта куәгер болып жауап берді. Алайда басты келісім шарт бойынша оның серіктестігі атқарған жұмыстарға төленуі тиіс қаржы пара берілмей тұрып төленіпті. Ал 17 миллион теңгені осы серіктестік өкілінен марқұм болған азамат нақты алды ма белгісіз. Себебі сол сәтте болған жалғыз куәгердің өзі не берілгенін білмеймін дейді. Ішінде не болған көрген жоқсыз. Төрт-бірш өзіңіз айтқандай ішінде зат болды. Өзі айтты, квадратный пакет. Квадратный. Бірдей. Ол пакеттің көлемі қандай болды? Өзіңді. Салмағы қандай болды сол кезде? Салмағы қандай болды? Айыпталушы тарап пара берген адамды қылмыстық жауапкершілікке тартылсын деп талабын білдіріп еді, бірақ судья бұл өтінішті кейінге шегерді. Марқұм болған әкесін қорғап жатқан заңды өкіл судьядан бас тартты. Енді келесі соттың қашан жалғасатыны белгісіз. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.